Маңғыздауда 10 жасар бала суға кете жаздады. Жеткіншек ата-анасымен бірге Құрық ауылындағы теңіз жағалауына барып, үрлемелі шеңбермен суға түскен. Толқынның салдарынан бала жағалаудан 300 метрдей қашыққа кетіп қалған. Абырой болғанда сол аумақта кезекшілікте жүрген мамандар жеткіншекті құтқарып қалды. Аймақта жыл басынан бері 9 адам суға кеткен, оның 2-і бала. Ал 51 адам судан құтқарылды. Оның 10-ы кәмелетке толмағандар. Балансы жақсы, кішкене шошынған, ата-анасы тапсырылды, ешқандай алғаш көмек қажет болған жоқ. Қаншама үгіт насихаттар жүргізіп жатыр, соған қарамастан қауіпті аймақта суға түспейтін жерлерде сонда да балалар түседі, тыңдамайды.